Бәрін сәлем, Ирина Қайратовна шармашылық тобы тәуелсіздіктің 30 жылдығын арнап, 30-дан асып барамын деген фильм түсіріпті. Сол фильмнен кішкене үзінді көріп алсақ. Мына жер деген 30 жылда дым өзгермепті ғой. Сүндет тойынан бастап дәл сондай. Ата құрып отсың ба? Принципе, біздің елде дым өзгермеді ата. Мен кейде ойлайм, осының бәрін көрмей, сіздің ерте кетіп қалғаныңыз дұрыс та шығар негізі. YouTube'da бір күн бұрын жарияланған фильмді 1,5 миллион адам көріп үлгеріпті. Жел жұрты бұны да мақтап жатыр. Міне Нұрдәулет есағасы, фильмде 30 жылда ештеңенің өзгермеуіне өзіміз ғана кінәліміз деген месседж бар. Еркін, тәуелсіз ойлы жастардың қолтаңбасы бірден байқалады деп отыр. Ал Асылбек Мұстафа халыққа әсіресе жастарға үлкен рухани азық болыпты деп айтқан екен. Нұрмұхамед Байғараев 30-дан асып барамын фильмін елдің бейресми хронологиясы деуге болады. Бір ұлттың мұңын бірнеше кадрға сыйдырып жетті деп жазыпты. Ринат Рафқат бұл фильм бюджет есебінен түсірілетін киноларды 10 ұрып алыпты. 30 жылда түк бітірмеген Қазақстанды сипаттайды деген екен. Бірақ Есбол Нұрахмет Википедиядағы белгілі нәрселерді алып, соны киноға салыпты ғой деп айтады. Сонымен менде бары осы. Азаттықтан алыстамаңыздар. Келесі кездескенше.